Жұрттың аузын күзетсең күн көрмессің, өзіңді өзің күзет, кел шырағым дейді. Омар радиаллаху анху оған біреу келіп кемшілігін айтса айтатын болған. Менің кемшілігімді маған сыйға тартқан адамды Алла рахметсін дегенде. Кемшілік бәрімізде бар. Бірақ сен сол нәпсіңді тәрбиелей білді, сен өзіңнің кемшілігіңді мойында. Қайта ақтай берме өзіңді. Мойында. Анау Абай атамыз айтады ғой. Төңкеріліп құбылған жұрт бір сағым дейді. Жұрт мына көпшілік халық негізі. Төңкеріліп құбылып тұрады дейді. Әрдайым бірдей емес дейді. Бірде мақтаса, бірде сен даттап тұрады дейді. Бірде қуанып тұрса, бірде саған ашуланып тұрады. Халық сондай дейді. Төңкеріліп құбылған жұрт бір сағым. Сағым деген мираж деген сөз. Бар қазір. Жоқ болып кете сал, тез. Сағым. Шынға шыдап қоса алмассың жұрттың ынтымағын дейді. Бәрінің ынтымағын қоса алмайсың, адамдарды сен біріктіре алмайсың. Халықты бір тудың астына жинау, ол қиын деп жатыр Абай атамыз. Өйтіп сен деген не істемей ақ қой дейді, таусылмай ақ қой дейді, халықтың бәрін біріктірем деп дейді. Бір кішігірім топты біріктіре алсаң, соның өзі үлкен жеңіс болып тұр қазір дейді. Көптің аузын күзетсең күн көрмессің дейді. Комментариялардың бәріне жауап бере берсең не істемейсің дейді. Күн көрмейсің дейді, өмірің жетпейді дейді. Сен каждый комментарийға жауап беріп көр қазір. Жүгің тозып кетеді. Сенің артыңнан тас ата беретін адамдардың барлығына бұрылып сен қайта тас ата беретін болсаң, сен деген жеңілесің ғой. Олар көп, сен азсың, сен жалғызсың. Жұрттың аузын күзетсең күн көрмессің, өзіңді өзің күзет, кел шырағым дейді. Өзіңмен жұмыс жаса, өзіңнің нәпсіңді тазала. Сонда қияметпен Алла тағала ант етіп отыр да. Егер Алла тағала бір нәрсемен ант етсе, жігіттер, ол хақ бол. Ол нақты ол. Алла жайдан жай ант етпейді ғой. Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Ал рас сөз дейді. Еш қашанда деп отыр Абай атамыз. Жалған болмас дейді. Сенің сөзің жалған болуы мүмкін, бауырым. Менің сөзім де жалған болуы мүмкін, өйткені өмір әртүрлі. Бірақ Алланың сөзі еш қашан жалған болмайды.